ғана теңсеніп, Қазақстан Республикасы жоғарғы ғылым және жоғарғы білім министрлігі мемлекет тарих институтының жетекші ғылыми қызметкері, тарих ғылымдарының кандидаты, қауымдастырылған профессор. Бүгінгі тақырыбымыз мемлекет және қоғам қайраткері Жұмабек Ахметұлы Ташенов туралы болмақ. Жұмабек Ахметұлы 1915 жылы 20 наурызда қазіргі Аршал ауданы Қойгелді ауылының маңындағы Танакөлдің жағасында дүниеге келген азамат. Ол кісі 1986 жылдың қарашасына дейін 71 жас жасаған, сол саналы ғұмырында қазақ халқына көп еңбек сіңірген қайраткер. Олай дейтін себебіміз жастайынан 23 жасынан билікке араласып, осы жердегі Нұра ауданында референт ретінде, хатшы ретінде жұмыс бастап, кейін солтүстік Қазақстан жеріне ауысады. Сол солтүстік Қазақстан жерінде ол кісі 30-шы жылдарда алдымен Аққайың ауданында, одан кейін Бейнетқор ауданында жер бөлімінің басшылығында қызмет жасайды. Одан кейін билік жаңағы баспалдағымен қызметпен өрлеп өсіп, сол солтүстік Қазақстан атқару комитетінің орынбасары, одан кейін сол солтүстік Қазақстан атқару комитетінің төрағасы қызметін ол кісі атқарған. Соғыс жылдарында, ең қиын жылдарда сол солтүстік қақпа болған, мынау майданға кеткен солдаттар әскерге сол солтүстік қақпа Петропавл арқылы пойызға тиеліп отырғызылған солдаттар сол соғыс майдан даласына кетіп отырған. Сол уақытта Жұмабек Ахметұлы Ташеновты броньмен алып қалған екен. Өте іскер басшы, қабілетті адам, сондықтан ұйымдастырушылық қабілеті бізге керек. Осындай жаңа халықтың басшы кадрларының бірі ретінде жұмыс жасай берсін, бұл кісі майдан жаңағы шебіне бармай-ақ қойсын деген шешім шығарылған екен. Міне осы халыққа адал қызметін жалғастырып, Жұмабек Ахметұлы броньмен майдан жаңағы даласына барудан қалғаннан кейін солтүстік Қазақстан жерінде 14 жыл қызмет атқарады. Сол билік сатысымен, қызметінің бабымен көтеріліп, өзінің жаңағы іскерлігіменен, қайраткерлігімен танылады. Солтүстік Қазақстандағы облыста қызметінен ол кісі Ақтөбенің бірінші басшысы болып көтеріледі. Ақтөбенің бірінші басшысы ретінде 3 жыл қызмет істейді. Сол қызмет бабында жүрген кезде тағы да көзге түсіп өзінің іскер қабілеттілігімен 40 жас пен 45 жасының аралығында Қазақ КСР жоғарғы кеңесінің төралқасының төрағалығына тағайындалады. Бұл өте лауазымды қызмет еді. Қазіргіше айтқанда парламенттің төрағасы, спикері деген сөз. Керемет іскер басшы ретінде көп шешімдер қабылдаған, сол заңдық өзгерістер, Қазақстан территориялық әкімшілік аумақтық бөліністері туралы, сонан кейін тағы басқа да елге оң өзгерістер әкелетін заң шешімдерін қабылдап қол қойған жаңағы хаттамалар бар. Онан кейін сол 50-ші жылдарда ішінде Қазақстанға келіп жатқан Қытай Халық Республикасынан Қазақстан бұрынғы азаматтары, Кеңес одағының бұрынғы азаматтары деп жіберілген, соларды да Қазақстанның 9 облысына бөліп орналастыруды да ол кісі іскерлік танытып, заң жобаларын қабылдап, сондай жаңағы қазақ халқының орналасып кетуіне, Қытайдан келген азаматтардың тұрып кетуіне, қоныстануына өз жаңағы септігін тигізген. Одан да басқа, енді басқа ұлттың өкілдері туралы айтуға болады. Мысалы, сол 50-ші жылдардың ішінде, мынау 44-ші жылы ақпан айында шешендер Қазақстанға, ингуштар қудаланып келді ғой, басқа ұлттар секілді. Сонда осы Ақмолаға 13 күн бойы товарняк пойызбен жеткізілген Хабиболла деген молда кісі болыпты. Сол Хабиболла деген молда кісі
Кейін Чешен ұлтының өкілі осы Жұмабек Ахметұлымен Ақмолада танысқан екен, дос болып араласқан екен. Сол кісілердің Чешен автономиясы қайтадан қалпына келтірілгенде 50-ші жылдардың ортасында қайтуға рұқсатты осы Жұмабек Ахметұлы Ташкенттің жәрдемімен алған екен. Сөйтіп өзінің еліне Шешенстанға қайтқан екен. Ал осында тұрмысқа шыққан қызы Фатима Адаева Хабибулла қыз деген осы Қазақстанда тұрмысқа шығып тұрып қалған. Мен сол кісімен жолығып, сол оқиғалардың тірі куәгері 12 жасында 44-ші жылы депортацияланып келген Шешен ұлтының өкілінде болған. Жас кезінде 12 жасында барлық оқиғаны көрген. Сол кісі маған 2016 жылы осы оқиғаны айтып берген еді. Міне осындай жаңағы қарапайым іскер қабілетті Жұмабек Ахметұлы Ташенов қазақтарға ғана емес, өзге ұлттың өкілдеріне де өз септігін тигізген. Мысалы, мынау Карлак жабылатын кезде Қазақстандағы бір орыс баласы Карлактан жаңағы ақталып шығу керек болады. Сонда соның барлық бар кінәсі парадта келе жатқан кезде қолына көтеріп келе жатқан Сталин суретін жерге құлатып алыпты. Соны көрсеткен екен біреулер. Мынау Сталиннің жаңағы идеологиясына қарсы, жалпы Сталинге қарсы жерге түсіріп аяққа басып алды деп сол бір суретті қолынан түсіріп алған үшін орыс баласы Карлакқа айдалып кеткен екен. Сол Карлактан орыс жаңағы жас жігіттің ақталып шығуына да кінәсіз болса ақтап жіберіңдер деп соған сөз септігін тигізген. Одан кейін ол кісінің ең бір керемет жаңағы атқарған жұмысы мынау саяси қуғын сүргін құрбандарын ақтау кезінде өте іскерлік танытқан. Мен ол жөнінде ол кісінің 30 жыл қасында досы болған өте мықты мемлекет және қоғам қайраткері Сағындық Жүнісұлы Кенжебаев деген ақсақалмен кезінде сөйлескенмін. Ол кісі сұхбат берген 2 сағат отырып сол уақытта ол кісінің құнды сұхбаты еш жерде жазылмаған, айтылмаған тың дүниелерді маған айтып берді. Сол кітапқа жарияланды, керек жерлеріне кірістіріліп. Сонда ол кісі айтады, Жұмабек Ахметұлы Ташенов мынау Қазақ КСР жоғарғы кеңес төралқасының төрағасы қызметін атқарып жүргенде алаш зиялыларын жалпы қазақ зиялыларының ақталуына өте көп еңбек сіңірді дейді. Жасырын және ашық кірісті дейді, батыл кірісті. Мынау Сталин заманындағы репрессияға ұшыраған жазықсыз жапа шеккен қазақ зиялыларын біз ақтауымыз керек. Мынау Сәкен Сейфуллин, Бейімбет Майлин, Ахмет Байтұрсынов, Әлихан Бөкейханов болса да барлықтары ылғи жазықсыз кеткен жандар. Сондықтан бұларды ақтау қажет деп өзі жасырын және ашық кірісіп жүрді дейді. Міне бұл еш жерде жазылмаған оқиға тарих болатын. Мен сізге айтып отырмын, келешек жаңағы тарих үшін хаттап жазып қоясыздар деп маған сұхбатында осы мәселені айтқан еді. Содан кейін керемет жаңағы іскерлігі ол кісінің мына қазақ әдебиеті жабылып орыс тіліне аударылып шығатын газет болады деп мәселе көтерілгенде сол партия тарапынан, партия басшылары тарапынан қауіп төнген кезде сол жазушылар одағына барып қазақ әдебиетін ашқанда сен емес, жабатында сен емес, ары жүр, бұл қазақ әдебиеті қазақ тілінде шығып бары қарай жалғасын тауып тұрады деп жаңағы тоқтам жасап соң батыл бетін қайтарған Сырбай Мәуленовтер кезінде айтқан екен. Міне осындай жаңағы Жұмабек Ахметұлы өте халыққа жанашыр, шын жанашыр, сондай қамқор тұлға болған. Оның тағы бір күресі мынау Қазақстанның бір шеті оңтүстік жерінен Бостандық ауданының Өзбекстанға кетіп қалатын уақыты бар ғой, 1956 жылы. Міне осы Бостандық ауданын беріледі деген кезде 55 жылдан 56 жылға дейін комиссия құрып осында жаңағы қазақтың жері бұл Бостандық ауданын Өзбекстан жеріне қосуға болмайды. Бұл жерде мақта өсіреді деген сылтау айтса өзбектер, оны қазақта өсіре алады. Бұл жерде мрамор шығады, бұл жерде жаңғақ алқабы бар, мақта шығады, оның барлығын қазақ игере алады деп дәлелдеп комиссия құрып хаттамасын жасап қойған екен. Бірақ амал не? Сол кезде Хрущевқа шығып мына Өзбекстан бірінші басшылары Мұхиденов деген кісілер, Шарап Рашидов деген, Егдар Насреддинова деген кісілер осы Өзбекстан мақтаны қазаққа қарағанда көп өндіреді деген сылтаумен Бостандық ауданын Өзбекстан құрамына сол кезде алып қойды. Ал енді кейін шекаралық ауданның жерлері қайтарылсын дегенде жарым жартылай мынау Мақтаарал жақ, Киров деген жерлер біраз азын аулақ қайтарылды.
Sonda talay jer Özbekistan jerinde ökünüş köre kalıp ketti. Onun kiyin Kazak жеринде мынау мәдени мұралардың да сақталуы мен қайта қалпына келтірілуінде Жұмабек Ахметұлы іскерлік танытқан. Мысалы, сол айтайық 1961 жылы бұл кісі премьер-министр қызметін атқарады, үкімет төрағасын қызметін. Сол төрағасын 45-46 жасында атқарып жүрген кезде 1955-56 жылы ғой. 1955-тен 60-ға дейін ол кісі төралқаның төрағасы болды. Одан кейін 60 пен 61 жылы 45-46 жасында ол кісі үкімет төрағасы премьер-министр болды. Міне осы кезде Хрущев шақырып алып, Қонаевты және Ташеновты Кремльге сөйлескен екен. Астыртын карта сызылған. Астыртын картада осы тың өлкесінің 5 облысы Ресей Федерациясының құрамына кіріп кету керек болған. Енді соңғы шешім үкімет төрағасы Жұмабек Ахметұлы Ташенов қол қойса, автоматты түрде тың 5 облысы Ресей Федерациясының құрамына қосылады екен сол уақытта. Кремльге шақырып алып кабинетінде алдымен алдар қатып жаңағы түскі асқа шақырып, мынау дәмді болу керек, мынау тәтті болу керек, осыдан алып отырыңыз, жеп отырыңыздар деген сылтаумен алдымен түскі асты күткен екен. Түстен кейін келіп кетіңіздер, әңгіме бар деп Қонаевпенен, Димаш Ахметович Қонаевпенен Жұмабек Ахметұлын шақырған кезде, сонда Жұмабек Ахметұлы үстелді жаңағы жұдырығымен қойып қап, сізге кім айтты? Бұл Қазақтың жері, Ресей Федерациясы жалпы КСРО-ның конституциясында бір мемлекеттің жерін кесіп алып, екінші мемлекетке береді деген заң жоқ. Керек болса, біз Біріккен Ұлттар Ұйымы ГАГА-ға дейін арызданамыз. Сіз қайдағын шығармаңыз, бұл жерде біздің ата-бабаларымыз жерленген. Сондықтан солтүстік облыстарды мен Ресей Федерациясының құрамына қосуға өте қарсымын деп анық қарсылық білдіріп, сол сес көрсеткендіктен Хрущевтің өзі, Никита Сергеевич Хрущевтің өзі қызарып, бозарып, не істерін білмей, ашуға булығып, сон барыңдар деп ашуланып, жаңағы кабинетінен шығарып жүрген, сол кабинеттен шығып кеткен кезде Дінмұхаммед Ахметұлы Қонаев Жұмабек Ахметұлы Ташеновтың арқасынан қағып, ай шіркін, нағыз арыстанның жүрегі ғой, жұмеке сіздің жүрегіңіз. Империяның басшысына қарсы осындай батыл сөз айта алдыңыз деп, өзі сол оқиғаға куәгер болған екен. Ал енді сол қайраткерлік көрсетті. Жұмабек Ахметұлы Никита Сергеевичтің бетін қайтарды. Сонда ашуға булыққан Никита Сергеевич Хрущев Қазақстанның бірінші басшысы сол кезде бірінші хатшы Дінмұхаммед Ахметұлын Қонаевқа тапсырма берген екен. Мынау Ташеновты қалайда қаралап орнынан алыңдар. Бұл қызмет істей алмайды. Бұл қызметті ол атқара алмайды. Оған ауыр болып жүр ана мынау деген сылтау айтып сол тапсырма берген. Сол тапсырма бойынша 1961 жылдың 5-ші қаңтар күні Алматыда, Қазақстанның астанасы Алматыда, Қазақстан Компартиясының орталық комитетінің жабық саяси бюросының мәжілісі өткен. Сол мәжіліс хаттамасында тауып алып қарадым. Сол екі ақ бетті хаттамада президент архиві дейміз, қазір бұрынғы партияның архиві. Сонда былай дейді, Жұмабек Ахметұлы өзінің жаңағы жүктелген қызметін дұрыс атқара алмады. Екінші, мемлекеттің есебінен жомарттық жасады дейді. Бұл жерде ешқандай мемлекеттің есебінен ол кісі жомарттық жасап ақша шашқан жоқ. Партияның аппаратының қызметкерлеріне берілетін үйлерді сызып қойып, ол жерде орысы бар, басқасы бар, жаңағы басқадай бұрын үйі бар адамдардың түгелін сізіне сызып қойып, Қазақтың қайраткерлерін, мынау Кәукен Кенжетай, Бибігүл Төлегенова сияқты, тағы да басқа үйсіз жүрген қазақтың өнер және мәдениет, ғылым, білім саласының қайраткерлеріне осы жаңағы үйді ол кісі бергізген екен. Сол кезде 1960 жылдар салынған, ол үйлер қазір Алматыда бар, қазіргі Қабанбай Батыр көшесі мен Қонаев көшесінің қиылысында тұр. Осы үйлерді де кезінде суретке түсіріп кітапқа кіргізген болатынбыз. Міне осы үйлерге сол қазақтың қайраткерлері орналасқан. Соны сол уақытта айыптап, осы Жұмабек Ахметұлы Ташенов Алматының ішінен жаңағы қазақ үйін тікті, сондай жаңағы қазақтарға үй берді, осындай қазақ ордасын тікті деп
айыптаған екен, соң көре алмаушылық қой. Ал енді тағы да бір кереметтігі осы үлкен лауазымды қызметте жүрген кезде, мынау атақты қазақтың мүсіншісі Хакімжан Наурызбаевты шақырып алып, Хакімжан, мынау сен қазақта мүсіншісің, өнерді білесің, қолыңнан шебер бәрі келеді. Мына жерде Абайдың мүсінін жасайық. Сонан кейін Абайдың көшесін берейік деп қазіргі Республика сарайының алдында тұрған Абайдың мүсіні мен Абайдың көшесін ташынып өзі қаулы шығартып бергізген екен. Оның алдында шешім былай болған екен. Мәскеуден түскен қаулы бойынша ол жерде Ленинің көшесі, Ленинің ескерткіші тұру керек екен. Соған батыл қарсы шығып, сол қаулыны өз қолымен жыртып, мында аргумент айтыпты мынау қарсы Мәскеуге. Кремльге. Сіздер ойлаңыздаршы, мынау кішкентай ғана Грузияда Шотару Ставелидің көшесі мен Шотару Ставелидің ескерткіші тұр. Ал Қазақстан болса, Грузиядан 10 есе үлкен ғой. Ал соның астанасы Алматының ортасында неге Абайдың көшесі мен Абайдың ескерткіші жоқ? Сондықтан біз Абайдың ескерткіші мен Абайдың көшесін ашамыз. Деп Хакімжан Наурызбаевқа тапсырма беріп, сонда күнделікті барып бақылап, ескерткіш қалай салынып жатыр, соны үстіне шығады екен, жанынан қарап тұрады екен, төбесінен қарап Хакімжан, мына жерін былай жасап жүрсек қайтады, былай жасап жүрсек қайтады деп Хакімжанның көңіліне тимейтін сөздермен ақырын ғана осылай болса, осылай болса деп келісіп, ақылдасып, сол қазіргі еңселі Алматыдағы үлкен ғажап Абайдың ескерткішін сол Хакімжан Наурызбаевқа тапсырма беріп, орнаттырған және көшесін бергізген Жұмабек Ахметұлы Ташенов болатын. Ал енді осы қайраткерлігін жаңа тайталасқа түскен үшін орнынан алып 1961 жылы 5 қаңтарда тастайды. Сол уақытта 4 ай жұмыссыз ұстайды Ташеновты. 4 ай жұмыссыз ұстап, тек сәуір айының аяғына қарай ғана ақылдаса келіп, Шымкент, оңтүстік Қазақстан атқару комитетінің екінші басшысы, орынбасары ретінде төмен түсіріп лауазымынан оңтүстік Қазақстанға жібереді. Сонда ойы оның өзінің туған жері Ақмола емес, оны адам танымайды, оның сөзін сөйлейтін ешкім жоқ. Сондықтан оны танымайтын, өзі туылмаған, жаңағы дүниеге келмеген, оны көп адам біле бермейтін оңтүстікке жіберейік деп ұйғарып, оңтүстік Қазақстанға жіберген кезде соны халық біліп отырған екен. Жұмабек Ахметұлының сонша қайраткерлігін, іскерлігін, сондай күресіп жаңағы арыстанша алпарысып келген халық біліп отырған. Өмірінің соңғы 25 жылы Шымкентте өткен. Ол жақты да барып, солтүстік Қазақстан дедім ғой, жаңа архивін қараған соң Ақтөбенің архиві қаралды. Оның кейін Алматыдағы 6 жыл жаңағы 5 жыл жоғарғы кеңес төралқаны басқарғандығы, сосын үкімет төрағасы болғандығы архиві қаралды да, 25 жыл сол Шымкентте тұрғанда қызмет бабындағы шешімдерімен басқа да атқарған қызметтері архивтің негізінде қаралды. Сол кезде көз көрген ақсақал қариялармен де сөйлестім. Сонда бұл кісінің керемет бір жаңа қазақ халқына тағы жасап кеткен жұмысы, мынау көміліп қалған шығыс моншасы мен қараусыз қалған Қожа Ахмет Яссауи кесенесінің ғимараты екен. Соған адам жіберіп, соған шешім шығартып, жаңа көміліп қалған шығыс моншасы қайтадан қалпына келтірсін, оны аршып тазалаңдар. Анау Қожа Ахмет Яссауидің мавзолейін қалпына келтіру жұмыстарын, оны тазартып жұмыстарын атқарыңдар деп тапсырма бергенде осы Жұмабек Ахметұлы Ташенов екен. Міне сондай керемет қазаққа жанашыр адам. Оңтүстік Қазақстанда жүрген кезде ол кішкентай төмен қызмет деп қомсынбай, қай жерде күрделі шешілмеген мәселелер бар, әр аудандарға барып, халықпен сөйлесіп шешілмеген қордаланған мәселе болса, осы Жұмабек Ахметұлы Ташеновтың барған кезінде бәрі шешіліп тұрады екен. Сонда бір қызық естелік айта кетуге болады, кезінде бір ақсақал осы Ташенов дейді, бұл кім екен өзі? Жұмабек Ахметұлын маған көрсетіңдерші деп балаларына өтініш жасапты. Сөйтіп обкомның алдына барып машинасымен тосып тұрса, кешке жақын Ташенов жұмысынан шығып, Жұмабек Ахметұлы машинеге отырып жатыр дейді. Сондағы оның жүріс тұрысын, шыққандағы жаңағы келбетін көріп өте риза болып ақсақалдың айтқан сөз екен. Ай шіркін, айтса айтқандай керемет қазақтың батыр нартұлғасы екен ғой. Мен міне көрдім, көзім жетті және риза болдым деп жаңағы сырттай қарап тұрып айтқан ақсақалдың бір естелігі де бар екен. Міне осындай Жұмабек Ахметұлы көп қазақ халқына жақсылықтар жасап, сонша қызмет жасап, адал жаңағы шын жанасыр болып
өмірден өткен, сол өмірінің өткен уақыты 1986 жылдың қараша айының іші болатын. Одан кейін қайтыс болған кезде осы Жұмабек Ахметұлы Тәшеновті Ақмола алып кетеміз деп Сабыр Ниязбеков бастаған қайраткерлер келген екен, жерлестері. Сонда Жұмабек Ахметұлы Тәшенов Тәшеновті осында жерлейміз, о жаққа апармай қойыңдар, Алматыға да, Ақмолаға да, бұл дағы Шымкент қазақтың жері деп ақсақалдар мен қайраткерлер қазақтың батырлы осында жерленіп жатсын. Басына барып Құран оқып тұрамыз, ұрпақтарымызға айтып қоямыз, ұрпақтарымыздың ұрпақтарына дейін осы кісінің батырлығын, қайраткерлігін ел білетін болады деп кезінде сондай жаңағы өздері келісім бойынша Шымкентте қайтыс болған үйінен Ташкентке шығатын жақтағы қорымға апарып зират арасына қойғанша бірнеше шақырымға созылған адамдар зембілмен көтеріп иықтарына кезек-кезек сонша құрметпен апарып жерлеген екен. Бұл деген қазақ халқының батыр тұлғасы Жұмабек Ахметұлы Тәшеновке көрсетілген халықтың үлкен құрметі және соңғы қоштасу болатын.